Павлодарда апта бойы соққан боран мен толассыз жауған қар ауылдарға кіретін жолдарды бітеп тастады. Омбығардан жаяу адам түгілі көлікті жүре алмайды. Ал алыстағы ауылдармен қатынас қалай? Аймақтағы тілшіміз жағдайды бағамдап келді. Май ауданына қар биыл жылдағыдан 3 есе көп түсті. Осының салдарынан жолдар жабылып, көлік қозғалысы қиындап кетті. Шағын ауылдардың қарын аршуға ауыр техника тартылған. Мына кіші ауылдарды тазалап жатырмыз. Міне бүгін таңертеңнен бастап Жанасарай ауылын, ана кіреберіс жолдарын тазаладық барлығын. Енді қазір Ақсарайда тазалап жатыр. Содан кейін Малайсары ауылына көшеміз. Бүкіл жолдарды тазалап береміз. Қар өте қалың түсті биыл. Енді бізде тағы да не зимовка дейміз ғой, бізде шаруа қожалықтары бар, екі шаруа. Сонда жоспарлап отырмыз кіретін жолдарын тазалау үшін. Малайсары ауылы да қар қоршауында қалған. Жылымық ауа райынан соң күн күрт суытты. Үйдің бойымен бірдей болған ақұлпаны шығару қиындық тудырып тұр. Ауылдық округтің әкімі жергілікті шаруа қожалықтарынан көмек сұрауға мәжбүр болғанын айтады. Бірақ олардың да жағдайы көңіл көншітпейді. Ауданда дизель отыны тапшы. Бүгінгі таңда бар салмақ жол қызметіне түсіп тұр. Республикалық маңыз бар жолдар ашық, жұмыс үздіксіз жүріп жатыр. Біраз қиыншылықтар болды, бірақ енді қандай қиыншылық болса да жұмыс істеуге әзірміз. Техникалар бәрі 100% дайын. КамАЗ-дар бар, специальный құм шашатындар бар, тракторлар, погрузчик бәрі жүріп тұр. Жұмысын атқарып отырмыз, тазалық бәрін күндіз-түні атқарып отырмыз. Қалың қар басқан аудан орталығы да ретке келтірілу үстінде. Бүгінгі күнге дейін ақұлпаның 400 тоннасы шығарылыпты. Өңірде мұндай ауа райы осыдан 4 жыл бұрын болған екен. По району задействовано 32 единицы техники. Аудан бойынша бізде 32 техника бірлігі жұмылдырылды. Шаруа қожалықтарының техникаларында пайдаландық. Май сервис, коммуналдық қызмет мен жолға қызмет көрсету телімінің арнайы техникалары көмекке келді. Елді мекендерге кіреберіс жолдардың бәрі ашылды. Қазір аймақта күн ашық, түнде сынап бағанасы -26 градусқа дейін төмендеді. Ауа райын болжау орталығының мәліметіне сүйенсек, аяз келесі аптаға дейін сақталады. Одан кейін күн жылынып, қайтадан боран соғады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодар облысынан.